Байқаңдар, мейірімді істеріңді жұрт алдында көзге түсу үшін істемеңдер. Әйтпесе сендердің көктегі әкеден ешқандай сыйларың болмайды. Сондықтан қайыр бергенде оны екі жүзділер секілді жұрт мақтасын деп мәжіліс ханалар мен көшелерді жариялатпаңдар. Сендерге шындығын айтам. Олар алмақ сыйларын осымен ағалып қойды. Ал сендер қайыр бергенде не істегендеріңді сырлас достарың да білмесін. Осылайша жасаған қайырымдылықтарың құпия болмақ. Сонда құпия істердің бәрін көретін әкелерің сендерге сыйын бермек. Құдайға сыйынғанда да екі жүзділердей болмаңдар. Олар жұрт көзіне түсу үшін мәжіліс ханаларда, көше бұрыштарында тұра қалып мінәжат етуді жақсы көреді. Сендерге шындығын айтам. Олар алмақ сыйларын осымен ағалып қойды. Ал сендер мінәжат еткенде өз бөлмелеріңе кіріп, есігін жауып алып, көзге көрінбейтін әкелеріңе сыйыныңдар. Сонда құпия істердің бәрін көретін әкелерің сендерге сыйын бермек. Құдайға сыйынғанда жалған тәңірлерге құлшылық етушілер іспетті құр сөз сөйлей бермеңдер. Олар көп сөз айтсақ еститін болады деп есептейді. Сендер сондайларға ұқсамаңдар. Себебі көктегі әкелерің өздерің сұрамай тұрып-ақ сендерге не керек екенін біледі. Сонымен Құдайға мына іспетті мінәжат етіп сыйыныңдар. Көктегі әкеміз, сенің киелі есімің қастерлене берсін. Патшалығың осында орнасын. Сенің еркің көкте орындалғандай, жер бетінде де орындала берсін. Күнделікті нанымызды бүгінде бере көр. Бізге күнә жасағандарды кешіргенімізде, сен де күнәлерімізді кешіре көр. Азғырлығымызға жол бермей, бізді жамандықтан сақтай көр. Патшалық, құдірет және ұлылық мәңгі бақи сенікі. Әумин. Егер өздеріңе күнә жасағандарды кешірсеңдер, онда көктегі әкелерің сендерді де кешіреді. Ал егер басқалардың күнәлерін кешірмесеңдер, онда көктегі әкелерің сендердің де күнәлеріңді кешірмейді. Ораза ұстағанда екі жүзділердей беттеріңді тұнжыратып жүрмеңдер. Олар ораза тұтқандарын мұңайған түрлерімен жұртқа әдейі білдіреді. Сендерге шындығын айтам. Олар алмақ сыйларын осымен ағалып қойды. Ал сендер ораза ұстағанда да бастарыңды жуып, шаштарыңды ретке келтіріңдер. Осылайша ораза ұстағандарыңды жұрт емес, көзге көрінбейтін әкелерің ғана білетін болсын. Сонда құпия істердің бәрінде көретін әкелерің сендерге сыйын бермек. Жер бетінде өздеріңе дүние байлық жинамаңдар. Оларды күйе жеп, тот басады, немесе ұры бозып кіріп, ұрлап кетеді. Қайта өздеріңе байлықты көкте жинаңдар. Сол жерде оның не күйе жемейді, не тот та баспайды, ұры да бұзып кіріп, ұрлап кетпейді. Байлықтарың қайда болса, жүректерің де сонда. Дененің шамы көз. Көзің кіршіксіз таза болғанда, өмірің түгелдей нұрға кенеледі. Ал егер аш көз болсаң, бүкіл өміріңді қараңғылық басады. Сонымен
Егер өміріңде нұр орнына қараңғылық болса, ол қандай қара түнек болмақ?